10-шы тамыз Абай күні. Қазақтың шамшырағы болған тұлғаны ұлықтау кейінгі ұрпақ міндеті. Ойшыл профессор, ағартушы Абай Құнанбаевтың шығармалары халық жадында мәңгі сақталады. Өйткені қазақ барда хәкім Абай ешқашан өшпек емес. Биыл карантин уақытына тұспа-тұс келген мереке өңірімізде қалай тойлануда? Абайды ұлықтау жұмыстары қалай жүріп жатыр? Бейнематериалға назар салыңыз. Ұлы ақын, ағартушы, философ, композитор, аудармашы Абай Құнанбайұлы 1845 жылы Шыңғыс тауда жайлаған Тобықты руында дүниеге келді. Болашақ ақын ел анасы атанған Зере әжесінің таусылмайтын аңыз ертегілерін естіп, сөзге шебер Ұлжан анасының тәрбиесін көріп өседі. Абай 10 жасқа толғанда Семейдегі Ахмет Риза медресесінде 3 жыл оқиды. Сол жерде араб пен парсы тілдерін меңгеріп шығады. Абай дін оқуымен ғана шектелмей, білімін өз бетінше жетілдіруге тырысады. Шығыстың Низами, Науаи, Сағди, Хафиз, Физули сияқты ұлы ғұламаларының шығармаларымен танысады. Орысша сауат ашады. Абайсыз әлем, қазақ әлем бола ма, болмай ма деген ойға келемін. Абайды дүниеге келуі 1845 жылында. Ол кісі да анадан, атадан туды. Бірақ бұл бала қазақтың шамшырағы болып, қазақтың үміт шамы болып дүниеге келді. Құнанбай баласының зеректігін бірден байқап оған жан-жақты білім беруге тырысады. Ал 13 жасында оны оқудан алып кетіп ел басқару жұмысына салады. Одан қоса әкесі ел тартысында да жалғыздық сезе бастайды. Басында барып кел шауып келмен жүрген жас Абай аз уақыттың ішінде жуан би ел тартысының атқа мінері болып шыға келеді. Абай Құнанбай арқылы зерделі адамды көрді, ұстазын көрді. Шешен ұстазын көрді. Сөз ұстаған адамды көрді. Абайдың Құнанбайдың ортасын көрді. Не бір мықтылар. Осылардың барлығы бұл Абайдың өсіп өнген мектебі. Сондықтан да Абай әкесі арқылы алғаш сол іске араласа бастады. Сол даудамайды шешуге әкесі бұны жетектеп жүрді. Осының барлығы Абайдың сол ортада қаншалықты бала болса дағы, бірақ сол ортаның талабына, әкенің талабына сай ерте есейген балалардың бірі. Абай алғашқы өлеңін 10 жасында жазған, ал ақындық қуатын танытатын үлкен шығармасы Қан сонарда. Абай өлеңдерінің ішінде мазмұны жағынан да, көркемдік бітімі жағынан да ерекшеленіп тұрған үздік туындылар көп. Абай мысал өлеңдерін шебер жаза білді. Ақын осы жанр арқылы қазақ халқының сол кездегі өмірін, адамдардың мінезі мен іс-әрекетін дәл көрсетіп, сатиралық бейнелермен көркем жеткізді. Батыстың өркениеті мен философиясы, ғылымы мен мәдениеті Абайдың рухани жағынан өсуіне айтарлықтай әсер етті. Ол батыс пен шығыс мәдениеттерін шебер ұштастыра білді. Абайдың негізгі зерттеу объектісі адам болды. Абайдың өмірді қабылдаудағы тәжірибесі, Абайдың адамдарды қабылдаудағы тәжірибесі, Абайдың мына қоғамды қабылдаудағы тәжірибесі, Абайдың заманды қабылдаудағы тәжірибесі және Абайдың адамзат туралы өзінің айтқан ойлары. Және Абайдың өлім мен өмір туралы айтқан мәселелері. Және Абайдың осы дүниеде не сақтайды, дүниені ұстап тұрған не нәрсе дегенге бұл кісі жауап береді. Сонда дүниені ұстап тұратын нәрсе әділдік, дүниені ұстап тұратын нәрсе жомарттық. Мұхтар Әуезов Абай тануды дербес ғылым саласы дәрежесіне көтерді. Ол Абай жолы эпопеясы мен ұлы ақын ағартушының алып тұлғасын дүниежүзі оқырмандарына танымал әдеби бейне қатарына жеткізсе, ғылымда да сондай күрделі еңбек атқарды. Абайдың шығармаларын зерттеп, оны насихаттауда көптеген ғалымдар аянбай тер төкті. Ақынның өмірі мен шығармашылық мұрасын зерттеу шын мәнде Әлихан Бөкейханов, Ахмет Байтұрсынұлы, Міржақып Дулатұлы мақалаларынан басталды деуге болады. Мысалы алаш десеңіз, оның түп тамыры Абайда жатыр. Түп тамыры Абайда. Алаш деген
Абайдың айнасы. Абай тамыр. Содан өсіп шыққан алаш. Сіз қараңыз. Алаштың көсемі Алихан Абайды көзі тірісінде жазат, некрологын жазат, Абайдың шығармасын 9-шы жылы Петербургтен шығарады. Алихан Бөкейхан. Алаш орданың көсемінің бірі Ахмет Байтұрсынов 13-шы жылы Қазақтың бас ақыны деп мақала жазады. Әлімді айттым жоғарыда. Алаштың бір көсемі Мағжан Жұмабаев Алтын Хақым Абайға деген өлең жазады. Абай болғасын, олар соншама терең идеяларға кетті. Қалың елім, қазағым, қайран жұртың, ұстарасыз аузыңа түстім ұртың. Жақсы менен жаманды айырмадың, бірі май, бірі қан боп екі ұртың дегенді Алихандар алып кетті. Ұлы ақын Абай Құнанбаев қазақтың бүкіл өміріне татитындай өлшеусіз еңбек қалдырып кетті. Ойшылдың 45 қара сөзі бүкіл қазақтың шамшырағы. Абай өзінің қара сөздерінде де адамгершілік мәселесінде адамды ақылды, талапты, қайратты болуға шақырады. Абай 1904 жылы туған жерінде қайтыс болып, сүйегі Жидебай деген жерге қойылды. Ал биыл өңіріміздегі Абай күні қалай тойланып жатыр десек, Атырау облыстық мәдениет басқармасы мен әкімдіктің ұйымдастыруымен Махамбет Өтемісұлы атындағы Академиялық қазақ драма театры мен Нұрмұхан Жантөрин атындағы филармония өнерпаздары бірлесіп, Атырау тұрғындарына ерекше көңіл күй сыйлады. Абай күніне арнайы ұйымдастырылған іс-шараға 20-дан астам өнерпаз қатысты. Қазақтың ұлы ақыны Абайдың өлеңдері қоғамдық көліктерде оқылып, әндері шырқалды. Әсем ән мен сусындаған халықтың жанарында күлкі бірден орын алды. Карантиннен шаршаған халық әбден ән мен күйге шүлдеген екен. Бірі өнерпаздармен қосылып ән шырқаса, бірі қошеметтеп ыстық ықыластарын білдірді. Ал ақын жерлесіміз Азаматтың айтуынша осындай игі бастамалар тек Абай күнінде ғана емес, дәстүрлі түрде өтіп тұрса құба-құп. Жалпы өте жақсы бастама деп білем. Әр қазақ жалпы біздің елімізде күнделікті күйбің тіршіліктен бөлек осы Абай әндерін әрбір үйдегі ата-ана өзінің баласына кім екенін, қазақ екенін дұрыстап айтып түсіндіріп жүрсе, ол нұр үстіне нұр болар деп білем. Әлемнің Абай десе таңғаларын, ұрпағының Абай деп ән саларын, білді ме екен ұлы Абай тірісінде өз әнінің қаршыда шырқаларын, қазақ атын әлемге әйгілеген Абай озған әнімен бәйге күрең, мақтана алады бұл қазақ Абайымен, мақтана алмаса да байлығымен. Басқа байдан артық Абай бұл Абай, тұра алмас маржаннан сөз құрамай. Басқа елде ақындар көп Абайдай, бірақ жалғыз қазақта бір ішін Абай. Абай әндерін шырқап өлеңдерін оқитын өнерпаздар қала бойынша екі бағытқа бөлінген. Мәселен, бірінші топ нөмірі 14-ші қоғамдық көлікте болса, екінші топ нөмірі 12-ші қоғамдық көлікте жұртшылыққа өнерлерін көрсетті. Айта кету қажет, бұл бастамада Абайдың көп таныла бермеген туындылары да орындалды. Асыл сөзді іздесең, Абайды оқи үйренбе. Адалдықты көздесең, жаттап тоқы көңілге. Орыстар үшін Пушкин, ағылшындар үшін Шекспир ұлы құбылыс болса, Абайда қазақ үшін теңдессіз құбылыс. Осындай ойшыл ұлы Абайды ұлықтау ол біздің басты міндетіміз. Абай дана, Абай дара қазақта. Сонымен қатар Абайды ұлықтау шарасы бұнымен аяқталмады. Жайық өзені бойында өнерпаздар арнайы қала тұрғындарына театрландырылған қойылым қойды. Қойылымда Абайдың әндері шырқалып, ақын туралы деректер айтылды. Театрландырылған қойылымды тамашалаған халық ыстық ықыласпен тамашалап, қошемет көрсетті. Айта кетейік, ұйымдастырылған іс-шаралар карантиндік талапты сақтай отырып өткізілді. Нұрсұлтан Жексенбай, Айбек Ғалымов, Артур Ботпанов, жаңалық қызметі.